Грузияның тарихын өзгерткен Дедгори шайқасында жаудың бетін қайтарған біздің бабаларымыз туралы не білеміз? Осыдан 9 ғасыр бұрын Дешті қыпшақтың жауынгерлері Давид патшаға ең маңызды жеңіске қол жеткізуге тікелей ықпалын тигізді. Бабалар ізімен экспедициясы тарих тоңған өлкеге арнайы барып, өткен шаққа бір шолу жасады. Толығырақ экспедиция құрамындағы әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндасын. Женеміз не өлеміз. 12-ші ғасырда басқарушы Давид Дедгория төбесінде дәл осы сөздерді жауынгерлеріне ұран қылып айтқан болатын. Сол кезде Грузия тарихын түбегейлі өзгерткен үлкен шайқас болды. Соғысаға жеңісті айшықтау үшін өздеріңіз көріп тұрғандай қаз қатарынан мынадай ескерткіш қылыштар қойылған. Тарихи деректерде Давид патша 300 мыңдық парсы мен селжұқтың біріккен қолына бар жоғы 50 мың әскерімен қасқая қарсы тұрған жазылады. Ал жауға тойтарыс берген ол жауынгерлердің 40 мыңы біздің бабаларымыз болатын. Сарбаздарды Грузиядағы патша күйеу баласына көмектесу үшін Артық хан бастап келген еді. Біздің елімізді азат етуге көмектескен қыпшақтарға алғысым шексіз. Сіздердің бабаларыңыздың алдында қарыздармыз. Бұл ерлікті ұмытуға болмайды. Тек маман, ғалым, тарихшылар емес, күллі ел бұл соғыстағы бауырлас елдің ерен еңбегін білуі керек. Грузияны азат еткен айтулы жеңістен кейін бабаларымыздың бір бөлігі отанына қайта оралды. Дегенмен көпшілігі Кавказ тауларында тұрақтап қалды. Олардың осы өңірде өмір сүргеніне мынадай қойтастары айғақ болады. Өлкетанушы Эльбрус Мамедов сан ғасырлық тарихы бар сондай құлпытастарды есеп алып қорғаумен соңғы 5 жылдан бері айналысып келеді. Айтуынша өткен дәуірдің құнды жәдігерін қараусыз қалдырып, құрдымға жіберуге болмайды. Қазіргі уақытта осы мұраны сақтау үшін ЮНЕСКО қарауына алуына құжат дайындап жатырмыз. Өкінішке орай ескерткіштер шетінен жойылып барады. Қазір мұндай ескерткіштердің саны 200-ден асады. Олар негізінен оңтүстік Кавказ өңірінде кездеседі. Бабалар ізімен экспедициясы Грузия өңіріндегі тарих тұрған өлкелерді аралап құнды мәліметтермен танысты. Экспедиция жетекшісі Сапар Асқақов елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы тарих толқынындағы ақ желкеніміз болуы керек дейді. Олар әр жыл сайын Дедгор деген жерде үлкен ескерткіш қойған, соның жанында жыл сайын бұлар үлкен той өткізеді. Ұлттық деңгейде бізде егер осындай жоңғарларға қарсы соғысқан жеңіске жеткен бізде де көп жерлер бар. Егер сонда осындай бізде соны еске алып тойласақ, мен айтар едім, бұл нағыз қазақ халқы үшін рухани жаңғыру болар еді. Грузия бұл күні Қазақстан үшін тарихи тұрғыдан бауырлас ел болғаннан бөлек экономикалық жағынан да сенімді серіктес. Әлем көз тіккен Астанадағы экспо шарасына келуге қызығушылық танытушы грузиндік туристердің қарасы көп. Экспоның арқасында Қазақстанға Грузиядан баратын туристердің қатары еселенеді. Менің ойымша 50-60%-ға дейін көбейеді. Қазақстан қай тұрғыдан алып қарасақ та көруге, баруға тұрарлық қызық ел. Бабалар ізімен экспедициясы Грузиядағы сапарын аяқтап, Кабардин-Балқар республикасына қарай жолға шықты. Мұнда да қазақ тарихына қатысты ашылмаған сыр көп. Асқарбек Қазанғап, Хабар 24, Грузиядан.